Батыс Қазақстан облысының шаруалары ақ бөкендермен арпалысып жатса, іргелес Атырау облысындағы ағайынның шалғын көбелегіне шамасы келмей тұр. Мамырдың соңында 800 гектар жайылымнан зиянкестер шыққанын естігенбіз. Бірер күн бұрын зақымданған аумақ 3400 гектардан асты делінді, ал кешегі мәліметке сүйенсем, бұл көрсеткіш 6000 гектардан бірақ шықты. Жергілікті жердегілер төтенше жағдай жариялануы мүмкін екенін айтады. Арыстанбек Кенже баяндайды. Быйыл мұнайлы өңірде сәуір мамыр айы жаңбырлы болды. Нәтижесінде 5 жыл бойғы қуаңшылықтан кейін дала ерекше көк көран. Мамандар шалғын көбелегінің қаптауының басты себебі осы дейді. Шөппен қоректенетін зиянкестің бұлтыры күй талғамайды. Жазық даланы айтпағанның өзінде ауылдарға кіріп бау-бақшаны еркін жайлап алған. Енді тұрғындар зиянкестермен қалай күресудің тәсілін таппай дал болуда. 4-5 сағаттың ішінде біршама талды, гүлдерді жеп қойды. Бақшаны да біршамасын жеп қойды. Бары мына препараттар бәрін шашып, сонымен күресіп отырық. Қаладан сатып алып келіп. Мына жерде болмаған мына негізі. Адамның үстіне шығып отыр, мына қолмен ұстасаң ұстатпай секіріп кетеді кәдімгі. Жылдам болғанда масқара, айтатын жоқ. Және күннің көбейіп бара жатқан сияқты ғой мынау. Ал мынандай масқараны көрдіңдер ме? Мына құрт егін жеп болып тұрған жейін деп жатыр мынау. Ой, тауықтың бәрін жерге алып келу керек екен. Жағдайдың ұшыққан соншалық бүгінде құрт көбелектер облыстың Махамбет, Индер, Қызылқоға, Құрманғазы және Мақат аудандарының жайылымы шамандық алқаптарына еркін еніп алған. Ғылыми негіздемеде зиянкестердің саны 1 шаршы метр аумақта 15-тен аса қауіпті деп есептеледі екен. Ал қазіргі Атыраудағы ахуал аса асқынып тұрғаны анық. Шалғын көбелектің шабуылын әсіресе егіншілер қатты зардап шегіп отыр. Облыстағы егінмен айналысатын 300-ге тарта шаруашылықтың 100-ден астамының жаз бойғы еңбегі құрт көбелектердің жеміне айналғалы тұр. Қазір олар күндіз-түні көлденең таппалған кеселмен күресіп жатыр. Бұл зиянкестердің шегірткен айырмашылығы негізі көкті жалмап жеп қоймайды екен. Міне көріп тұрсыздар, жапырақты тесіп сөлін ғана сорып алады. Ал сөлі сорылған жапырақ қурағанда мынадай болып бүршіп қалады екен. 20 күндей осылай өмір сүреді. 20 күннің ішінде білмеймін, мынау шөптен шөп қалдырмайды. Егінді біз әрең ғана ұстап отырмыз. Егін күні түні у шашу, айналыр у шашып, сосын айналасын көк шөптердің бәрін жыртып тастадық. Сосын қызу қазып жатырмыз, сол қызуға су жіберіп, солай ұстамасақ ар жақтан жүріп келіп 30 метрге дейін жүреді бір құрт жүргенде өз шапшаңы. Дәрінің шығыны сол 1 гектарға кетеді мынаның өзі 900 литр. Күнде соның бәрін улап жүрміз, күніге сол 20-10 запырак ұрамыз. Соғырып кетеміз де артынан келсе айланып келсе қайттан тап бола береді құрт. Таусылмайтын шегі жоқ құрт. Шаруалардың дабылынан соң өңірде қалыптасқан жағдайға байланысты жергілікті билік жедел іске кірісті. Егер зиянкестер бой бермесе қосымша қаражат қарастырылып, үкіметтен көмек сұрау мәселесі де көтерілмек. Жалпы зиянкестердің бұлтыры 2020 жылға дейін еліміз бойынша жойылатын жәндіктің тізбесінде болған, бірақ кейін құрт көбелектер көрінбегендіктен тізбеден алынып тасталыпты. Төтенше жағдай ол жариялануы мүмкін, бірақ қазіргі мынау аумақтың жалпы таралуының жағдайына байланысты оның да төтенше жағдай жариялаудың да өзінің талаптары бар. Яғни келтірілген зардабы, оның жаңағы таралу мөлшері, таралуының ауырлығы, тығыздығы деген сияқты критерийлерге байланысты келіп жатса жариялануы мүмкін. Ауыл шаруашылығы министрлігінің кешегі мәліметі бойынша Атырау облысында 6200 гектар астам жер алқабы зиянкестермен зақымданып, экономикалық зиян шегінен асып кеткен. Бүгінде мұнайлы өңірде 3000 гектар астам аумақта дезинфекциялық іс-шаралар жүргізілді. Қазір жағдай бақылауда, қандайма күрделі жағдай туындаса мемлекет тарапынан көмек болады дейді министрлік өкілі. Былтырғы шілденің несіне байланысты нәтижесінде министрлік өз тарапынан бастама жасап, шалғын көбелегін аса қауіпті зиянды организмдердің тізіміне қосуды және фитосанитариялық шараларды жүргізуді жергілікті атқарушы органның қаражаты есебінен жүргізу жоспарланған болатын. Бүгін сол тиісті өзгерістердің бәрі енгізіліп, мүдделі мекемелердің бәрімен келісіліп, қол қойылып, бүгін мемлекеттік тіркеуге өткізілді. Алдағы уақытта енді бұл шаралардың бәрін жергілікті атқарушы органның қаражаты есебінен жүргізілетін болады. Мұнайлы өңірге шалғын көбелегінің осындай нөпір шабуылы Атырауда соңғы рет 1987 жылы тіркеліпті. Бұған дейін зиянкестердің өркен жайып тарала алмауына өңірдің аптап ыстығы мен айлаптанбайтын құрғақшылығы себеп болса керек. Енді биыл Атырауға қар көп жауды, сәуір мамыр айлары жаңбырлы болды, шөп көбейіп егін бітік шыққалы тұр. Тек осыншама ризықты дала зиянкестерін қорғап қалу үшін бар күшті жұмылдыру керек. Арыстанбек Кенже, Аматай Матенов, жеті күн Атырау облысынан.